домбыра қолғалы бай менен апта толғанып жылғаға құйған теңіздей жырдың селі тасқындап ақ семсердей жарқылдап шағылысқан күн шалып терең теңіз тұнбасы тұнбада жатқан нұр тасып таратқан жамбыл жырды алып жиырмада жырға жел беріп ауларған жырмен сең болып кесегіммен қопарып таусылмастай кен болып үздіксіз болған он күн той тыңдағанда ел болып алатаудың аясы балауса шырғай саясы жырыммен шыңыз жаңғырып ақын жамбыл мен болдым ақын жамбыл мен болдым өскен өмірім кең болып өзен деген ат болмас ат жалдарлық су ақпай ғалым деген ат болмас айтқаны тұрмай шырақтай әнші деген ат болмас әуезі көңілі жұбатпай ақын деген ат болмас қандырмай мейірі суаттай алатаудан арындап аққан судай құлатпай қыбыршығын көңілдің қытығын таппай сұратпай досың болса күлдіріп сүйсіндіріп жұбатпай жауың болса бүлдіріп домбыраң берен жырың оқ дәл тигізіп сұлатпай қан қақсатып жылатпай домбырасы шеңкілдей жағында сөйлеп дөңкілдей айтқанда өлең өлең бе бақылдаған ылақтай ақындардың ақыны айдың ақылы жыр тұлпары сүйінбай осылай айтқан бағызы қалған доп жырды ұнатпай ескіден есте қалғаннан жасымда айтқан жырлардан ескерткіш еді батырға қиядан шауып қырдалған бөрі басқан бүркіттей қансыратып жаудалған батырдың жыры сүйікті қатықтай үйіп тыңдалған жамбыл болғанда жырда бұлы қозғанда 25-ің жалынды тебінсе темір үзгендей дәптер кітап қағазсыз сөз қозғаған домбыра сия сауыт қаламсыз ой қозғаған домбыра болған кезде жамбылдың домбырамен жазуы жырланып еді осы жыр жырламайын десем де таудан құлап тарғылдас тарығып шығып көзден жас қайғы басып қарындас ел тілегі қоймады жырымда еді сондағы